Австралиял ғалымдар ивермектин дәрісінің коронавирусты жоятын қабілетін анықтады. Бұл туралы РИА новости сайты Antiviral Research басылымына сілтеме жасап жариялады. Мамандардың бұл жауынша паразитке қарсы препарат SARS-CoV-2-нің жасушасының көбейіп кетуіне тосқауыл болып, оны екі күннің ішінде бас алады. Олар ивермектиннің күшін тексеру үшін арнайы зерттеу жүргізген, яғни коронавирус жұқтырған клеткаға дәріні 2 сағаттан кейін енгізген. Нәтижесінде дәрінің бір дозасы 24 сағат тәңгейін вирустық рибонуклеин қышқылын 93%-ға, ал екі тәуліктен кейін 99%-ға дейін төмендеткен. Сөйтіп ғалымдар бұл препараттың вирусты жойып жіберетін әсерге ие екеніне көз жеткізген. Сондай-ақ тәжірибе барысында ивермектиннің алынған үлгілерге еш зиян келтірмейтіні байқалған. Оқымыстылар аталмыш препарат коронавирусты төмендетуге, ауру кезіндегі асқынуларды болдырмауға және инфекцияның адамнан адамға таралуын тоқтатуға көмектеседі деп үміттенеді.